Саламатсыздар ма? Саламат әскери жетекші. Әскери жетекші мырза, құрамында 10 оқушы бар, 10 сынып оқушылары сыныпқа түгелдей отырғызылды. Баяндап тұрған 2-ші взвод командирі Ердеш Заңға. Еркін. Еркін. Олай болса, оқушылар сыныпта жағымды ахуал туғызу үшін, бір-біріміздің көңілімізді көтеру үшін артаға комплимент жазу тәсілін орындап жүрсек, кән ортаға шығып, бір шеңбер болып тұрады. Мына жерден өз нелеріңізді алыңыздар. Яғни бір-бірімізге жақсы жағымды тілек айту үшін парақты таратып алыңыздар. Келіңіздер. Бір-біріміздің көңілімізді көтеретін, жүрекке жылы тиетін, әдемі жақсы арнауымызды, тілегімізді шағын ғана орындап жіберсек, Қиыннан естіріп, әдемі бір жазып. Çok болса? Çok болса? Ya, болса, тоқтаймыз. Яғни, бір-бірімізге деген жақсы тілегімізді оқып, осы жерде. Бір-бірімізге жақсы тілегімізді арнайы шыққан. Кім бастайды? Мен бастаймын. Алмай бастайды. Оралған, сен мықты жетесің, өз мақсатына жете көр. О, керемет. Олмекен, мен саған зор денсаулық тілеймін. Заңға саған бар жақсылық тілерім, бақытты бол. Бегінұр, өмір жасың ұзақ болсын. Өмірден өз бақытын тап. Мирас, саған әдемі сәттілік тілеймін. Саған сенемін, адалсың, мейірімдісің, бақытты бол, отаныңа адал бол. Бүгін өмірің сәтті болсын. Хош мисал, сен бақытты өмір жолы әрқашанда ашық болсын. Аружан, ақылды бол. Абылай, саған өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Жақсы, керемет. Онда жақсы бір көңіл күй орнатып деп ойлаймын. Жақсылар орындарыңызға жайғасып, отыра беруіңізге болады. Ары қарай өткен тақырып бойынша бір шолу жасап еске түсіру тәсілін. Еске түсіріп жіберейік, өткен тақырып бойынша. Енді жинау цифрлық конверт арқылы мен сіздердің өткен сабақта қалай меңгергендеріңіз туралы сұрақтар арқылы тексеріп көрейік. Ендеше ортаға келіп, мына жерден барлығыңыз болмаса да, келіп, мына жерден цифрлық конверттен сұрақтарыңызды алып, жауап беруіңізге болады. Келіңіздер. Кеп. Бір ашып, сұрақты оқып, ой қорытып, кішкене өткен сабақта шоу жасап жіберейік. Жауап қандай сұрақтар? Осы біздің алдыңғы сабақта өткеніміз азаматтық қорғауды қалай түсінесіздер? Азаматтық қорғау дегеніміз бұл мемлекетіміздің жеке қауіпсіздігін қорғау. Яғни, мысалы, елімізде болып жатқан төтенше жағдайлар, яғни қаруланған адамдардың елімізді сақтау, олардан әрдайым қорғау, және де елімізге адал болу деп есептеймін. Және де бұл азаматтық қорғауда адамның жеке қорғаныста кіреді, адам өз басын қорғай білуі қажет. Шаруашылық жүргізу нысандарының нелер жатады? Ауыл шаруашылықта, өнеркәсіптер, оқу орындары және тағы басқалар жатады. Құтқару топтарының қызметтері. Құтқару топтарымыз үйімізге төтенше жағдайда немесе апаттар болған жағдайда оның алдын алу және қызметке әскери уақытта дер кезінде көмектесетін жайттарды айтады.
маған шаруашылық жүргізу нысандарының азаматтық қорғау бойынша міндеттері. Жалпы шаруашылық жүргізу нысандарының азаматтық бойынша қорғау міндеттері бірнеше пунктке бөлінеді. Ең алдымен төтенше жағдай туудың алдын алу және оның салдарын жою. Екіншіден, осындай төтенше жағдай туған кезде, төтенше жағдай қалыпқа төнген кезде бейбіт тұрғындарды хабарландыру және бейбіт әскери уақытта төтенше жағдайда қалыпқа төнген кезде жалпы эвакуация жасау және соңғы пункті ол төтенше жағдай туған кезде алдын алу нысандарының тұрақтылығын арттыру. Медициналық қызмет топтарының міндеті. Медициналық қызмет топтарының міндеті санитарлық гигиеналық жұмыстарды ұйымдастыру және оларды орындау, жаралы адамдарды емханаларға эвакуациялау және жәбірленушілерге алғашқы медициналық көмек көрсету. Маған берген сұрақ, оқу мекемесінің әрбір жоғарғы сынып оқушылары нені білуі тиіс деген. Бұған берер жауабым, әрбір жоғарғы сынып оқушысы ол жеке және топпен жұмыс істей алуды білу керек, және де жарақат алған кезде алғашқы медициналық көмекті көрсете алу керек. Сонымен қатар әскери дәрі-дәрмек қобдишасын пайдалану керек, және де басқа да техникалық қауіпсіздік ережелерін толық білуі тиіс. Керемет, жақсы. Енді өткен сабақты жалпы естеріңізге түсірдіңіздер ғой, барлықтарыңызға түсінікті ғой, ендеше орындарыңызға жайғаса қойыңыздар. Енді біз жаңа сабағымызды бастамас бұрын біздер жақсылап екі топқа бөлініп олайық, аралас, бөліну үшін мына жердегі арнайы конверттер жасырылған. Осы жерден келіп екі топ өз нелеріңізді алыңыздар, парақшаларыңызды алыңыздар. Оның артында бөліну тобы ережесі жазылған. Келіңіздер. Қатар-қатар келіп алып бөліну беріңіз. Сол бойынша. Не деп жазылған? Жас ұлан және жас сарбаз. Жас сарбаздар бір бөлек, жас ұландар бір бөлек бөлінеміз. Жас ұландар. Жас ұлан қай жақ жас ұлан? Сіздер ма? Сіздер топтарыңыз. Бұл топтық жұмыс деп аталады. Топпен бірге сабақ орындаймыз. Осы бойынша топпен жұмыс жасаймыз. Енді жаңа сабақты бастамас бұрын оқушылар құрметті, біз суретті сөйлейді тәсілін пайдалансақ деп отырып осы жерде. Мына суреттен жалпы не байқап отырсыздар, не көріп отырсыздар? Өз ойларыңызды жеткізіп айтыңыздаршы. Алдай айтып. Бұл жерде қазіргі кезде көп қолданылмайтын, бірақ та шығарылып жүрген ядролық қаруларды байқауымызға болады. Мысалы, әуе күштері ядролық қаруды сынақ ретінде пайдаланады, және ол су теңіз арқылы да пайдалана алады. Сол туралы көрсетеді. Тағы ойларыңыз айта беріңіздер. Кім не айтып отыр? Қағаз ашамыз осы суреттер арқылы. Негізі бұл суретті қарап отырсақ, ядролық жарылыстың көптеген себептерін аңғаруға болады. Мысалы айтатын болсақ, бірінші суретте мысалы ядролық қаруды сынап көріп жатыр десек те болады. Ал екінші суретте ядро су астында да жарылады. Негізі ядроның көптеген түрлері көп. Жер бетінде де жарылады, су астында да жарылатын түрлері өте көп. Яғни астында, ал мынау жерде ядроның тіпті адамдардың ғаламды жойып жіберетін құдіреті барын көрсетіп тұр. Ал үстінде әуе шар арқылы да, әуе жол арқылы да ядролар пайдалануға болады. Жасылар тобы керемет. Жастар бас тобының ой қосасыздар ма? Жалпы бұл жақта біз көріп отырғанымыз атомдық ядроның жарылуы, адамдардың жапа шегуі, жалпы тікұшақтың да кеменің де барлығы сол бірден соғысқа келіп тұр. Яғни соғыс тақырыбында барлығы да сол соғыс кезінде пайдаланатын заттар, яғни қорғанатын заттар. Жақсы, керемет. Тағы? Жаңа сабаққа.
алып қосаларына кәмелет. Бұл жерде ядролық жарылыстардың көптеген қалаларға кезінде зиян тигізгендері жайлы көрсетіліп тұр. Соғыс кезінде де қаншама азаматтардың осы ядролық жарылыстардың кесірінен қаза болған жайлы. Және де ол әуе жолы және судағы жолдар болады. Ядролардың су астындағы түрлері болады. Олар су асты кемелеріне арнайы жасалған. Рахмет. Қолыңызға жайғаса қойыңыз. Жалпы мынау ойларыңыздың бәрі өте дұрыс. Сіздердің ойларыңызды қорыта келе, яғни бүгінгі сабақтың тақырыбы ядролық қару және оның сипаттамасы деген тақырып шықты. Ойларыңыз дұрыс. Ал енді бүгінгі сабақтыңыздың негізгі мақсаты әр азаматтың өз отанының қауіпсіздігін және оның қорғаудың қажеттілігі мен маңызын түсінуге жетелеу мақсаты. Ядролық қару дегеніміз не? Ядролық қару деп жарылыс кезінде ядролық реакцияның жүруінің нәтижесінде болатын ішкі ядролық қуатты пайдалануға негізделіп жасалынған қаруды айтады екен, ядролық қару. Ол барлық зақымдау құралының ішіндегі ең қуаттысы, өте қауіпті қару. Ядролық жарылыстың қуаты тротилдік эквивалентпен өлшенеді. Яғни математикалық өлшемдермен өлшенеді. Тротилдік эквивалент тоннамен, килотоннамен және мегатоннамен өлшенеді. Ядролық жарылыс түрлері. Ядролық соққы арқылы орындалатын міндеттер мен объектінің сипатына байланысты ядролық жарылыс қай жерлерде болады екен? Жаңа өзіңіз айтқандай, әуеде, жер үстінде, жер астында, су үстінде және су астында жүргізілуі мүмкін екен. Осыған сәйкес жер асты, жер үсті, биіктікте, су асты, су үсті жарылыстар болып бөліне береді. Ядролық жарылыс кезінде байқалатын құбылыстар көп жағдайда жарылыс түріне байланысты болады. Енді оның басты ерекшеліктері жергілікті және радиоактивті зақымдау дәрежесі болып бөлінеді. Мысалы, әуедегі жарылыс дейді. Әуедегі жарылыс кезінде жарылыс эпицентрі ауданындағы жерге радиоактивтік зақымдану қаупі төнеді дейді. Бұл әуедегі яғни. Ал жер үсті және жер асты жарылысы ядролық жарылыстың ауданындағы жергілікті жердің, сондай-ақ радиоактивті бұлттың өту жолындағы жердің едәуір бөлігін зақымдайды дейді. Ядролық жарылыстың белгілі бір немесе басқа түрінің қолданылуы оның зақымдануының ерекшелігіне, зақымдалатын объектінің сипатына және оны зақымдаудың талап етілетін дәрежесіне, сонымен бірге жергілікті жерді радиоактивті зақымдаудың қажетті шамасына және ауқымына қарай анықталады дейді. Келесі енді ядролық қару түрлеріне өтсек. Яғни бірінші атом бомбасы дейді. Естулеріңізде бар, атом бомбасы авиациялық және ядролық бомбаның алғашқы атауы дейді. Оның әрекеті жарылғыш тізбекті ядролық бөліну реакциясына негізделген. Термоядролық синтез реакциясына негізделген сутек бомбаның пайда болуымен жалпы ядролық бомба деген термин орнықты дейді. Келесі түрі екпінді толқын дейді. Екпінді толқын өз жолында кездескен барлық нысандарға әсер етеді дейді. Естидегі барлық нысандарға әсер етеді. Екпінді толқын дейді. Мысалы, 100 килотонналық тротилдік эквиваленті бар ядролық жарақ ауада жарылған кезде дейді, екпінді толқын жасырынатын орнынан сыртқа жарылыс эпицентрінен 1,6 километр қашықтықтағы адамдарды апатқа ұшырады. Түсіндіңіздер ме? Зейін қойып тыңдап отырыңыздар. Апатқа ұшыратып 4,5 километр радиустағы көп қабатты тас ғимараттарды толықтай қирата алады дейді. Өте қауіпті. Екпінді толқыны жарылыстың.
Екінші, одан кейінгі түрі өтпелі радиация дейді. Өтпелі радиация ядролық жарылыс кезіндегі гамма сәулелері мен нейтрондардың ағыны әсері 10-15 сағатқа созылады дейді. Бұл өтпелі радиацияның зақымдаушы факторы. Сәуле ауруының пайда болуына әкеліп соғады дейді. 100 килотонна тративдік эквивалентті ядролық жарық жер үстінде жарылған кезде дейді, жасырынатын жерден тыс орналасқан адамдар 1 километр радиуста өлімге ұшырап дейді. 1,7 километрде ауыр дәрежеде ауырады дейді. 1,9 километрде орташа, 2 километрге дейін жеңіл дәрежедегі күйікке ұшырайды дейді. Жалпы қоршаған орта мен онда орналасқан нысандарға радиоактивті зақымданудың ядролық жарылыс бұлтынан және радиоактивті заттардың түсуінен пайда болады. Бұл өте қауіпті түрі болды, өтпелі радиация. Келесі түрі электромагниттік импульс. Электромагниттік импульс ядролық жарылыстар кезінде пайда болатын қысқа мерзімдік электр және магниттік өрістер, яғни электромагниттік импульс дегеніміз антенналарға, сымдарға, кабельдік тармақтармен байланыс құралдарына әсер етіп істен шығарады дейді. Көрдіңіздер ме? Ядролық қарудың жасалуына 20 ғасырдағы ядролық физиканың дамуымен байланысты дейді. 20 ғасырлары ойланып шығарылған қару. 20 ғасырдың 40 жылдарының бас кезінде ақш ғалымдарының тобы ядролық жарылысты қаруды жүзеге асырып дейді, жарылысты жүзеге асырып асырудың физика қағидаларын дайындады дейді. Яғни 20 ғасырда ақш мемлекетінде ойланып табылған қару. Түсінікті ма? Келесі бөлімге көшсек, атом бомбасын сынау дейді. Яғни осы ядролық қару, атом бомбасы бәрі өте қауіпті қарулар, оның ішінде биологиялық және химиялық қарулар да бар. Енді атом бомбасын сынау, өздеріңіз де білесіздер, біз мемлекетімізде де бұл сынауы жаңағы атамадан өтті. Ең бірінші қада болды, ең бірінші жарылыс дейді. Сынық полигон 1945 жылы 15-16 шілдеде жасалды дейді. Яғни қай қала? 1945 жылы тамызда әр қайсысының қуаттылығы дейді, қараңыздар. 20 килотонна болатын 2 атом бомбасы қай қалаға түсірілді? Жапонияның Хиросима және Нагасаки деген қалаларында тасталды. Басталып үлкен адам шығынына ұшырашты дейді, осы екі қаладағы. Одан кейін өзіміздің КСРО-ға келеміз. Бұл жерде Курчатов бастаған ғалымдар тобы ядролық қаруды жасады дейді. Енді жасалғаннан кейін бұл сынақтан өткізуге 1947 жылы Кеңес үкіметі КСРО үшін атом бомбасының құпиясы жоқ екенін мәлімдеді дейді. Ал 1949 жылы тамызда КСРО Семей полигонына атом бомбасын өткізді. Ал онда балалар, жалпы түсінікті болса, ары қарай кішкене ғана видео материалымыз бар, соны көріп, зейін қойып, көріп, тамашалансаңыздар болады. Ең алғашқы Нью-Мексикода жасалған атом бомбасының сынағының артынан жасалған Нагасаки және Хиросимаға түсірілген атом бомбалары қазіргі кезге дейінгі әлемдегі ең жойқын қару болып есептелінеді. Нью-Мексикодағы Тринити атом бомбасы сынағы 1945 жылы жасалынған болатын. Одан кейін қазіргі кезге дейін 2475 сынақ жүргізілді. Олардың 85%-ын тек қана екі мемлекет жасаған болатын. Америка Құрама Штаттары және Кеңес Республикасы. Жасалған бомбалардың екеуі ғана соғыста пайдаланылды. Хиросима және Нагасакиге түскен бомбалар. Бірақ олардың екеуі басқа бомбалардың қасында кішкентай. Мысалға, Хиросимадағы бомба қуаты 15 килотоннаға бағаланған.
Ал Нагасаки бомбасы 21 килотонна. Айта кетейік, 1 килотонна ол 1000 ТНТ немесе 1 тонна 1 ТНТ. Ендігі кезекте ақш арсеналындағы ең үлкен бомба Б-83 1,2 мегатонна күйінде болған. Ойлап қараңыз, 1.200.000 ТНТ жарылғанмен бірдей. Егер Хиросимадағы жарылыс 15 килотонна болған десек, Б-83 Хиросимадағыдан 80 есе күшті болған. Сонымен ендігі Кэсл Браво американдықтармен тестіленген ең үлкен бомба деп есептесек, оның қуаты 15 мегатонна болған. Бірақ 1961 жылы қазанда Кеңес одағы әлемдегі ең жойқын бомба Цар бомбаны тестілеп көрген болатын. Бұл тарихтағы ең үлкен бомба болып қалады. Оны жаңа жер деп аталатын осы бір жерде сынақтан өткізді. Бомба Цар бомба деп аталды және қуаты 50 мегатонна болды. Немесе Хиросимадағыдан 3333 есе мықты болды. Оның қуатты болғанын мына сурет көрсетеді. Сурет ұшақтан түсіріліп алынған. Ал анау саңырауқұлақ ол Цар бомба. Және сол ұшақ зақым алған болатын. Тіпті Норвегия мен Финляндиядағы кейбір үйлердің терезесі осы бомбадан кейін шытынаған. Бомбадан шыққан толқын планетаны 3 рет айналып шыққан. Бірақ бұл сынақ Цар бомбаның оригиналы емес еді. Жай ғана бета-версиясы сияқты болады. Ал негізгі Цар бомба 100 мегатонна болу керек болады. Кеңес одағының күші шынымен де ондайға жеткен. Ол деген сөз Хиросимада бомбадан 6666 есе қуатты дегенді білдіреді. Осылардың барлығын өзіміз бір симулятор арқылы сынап көрейікші. Эпицентрді Нью-Йорк қаласы деп алайық. Бұл мені ақшты жақтатпайды деген мағына емес. Жай ғана Нью-Мап деген симуляторда алғашқы бетте осы қала тұрған соң ала салдық. Ал оның сілтемесі астында болады, сіздер де көре аласыздар. Қараңыз, мынау 2013 жылғы Солтүстік Кореяның атом бомбасы сынағы жарылысының алатын аумағы. Ал мынау Хиросима және Нагасаки. Ал Кэсл Бравоны алсақ, оның тіпті Нью-Йоркты жерден жойып жібере алатынын көріп тұрмыз. Ол бірақ Цар бомбадан да кішкентай. Жарылыс өте алып аумақты алып жатыр және бұл тек қана жарылыстың алатын аумағы. Одан шығатын жел бар, толқын бар, мұхиттың жанында болғандықтан цунами де туындатады. Ендігі кезекте сіз білгіңіз келетін болар, әлемде қанша атом бомбасы бар осы? Әлемде 14185 атом бомбасы бар. Және оның шамамен 80%-ы екі ақ мемлекетке тиесілі. Ресей және ақш. Ресейде 7000 атом бомбасы бар, ал ақш арсеналында 6800 бомба бар. Одан кейін диаграмма бойынша Францияда 300, Қытайда 270, ағылшындықтарда 215, Пәкістанда 125, Үндістанда 115, Израильде 80 атом бомбасы бар екенін көре аласыздар. Әлемде тек осы мемлекеттерде ғана атом бомбасы бар. Және айта кету керек, Солтүстік Кореяда да. Әлемде басқа да мемлекеттерде де атом бомбалары болған. Мысалы, Оңтүстік Африкада 6 атом бомбасы болған. Бірақ бейбітшілікті сақтау мақсатында олар ол бомбалардан бас тартты. Дәл сол сияқты Украина, Беларусь, Қазақстанда да атом бомбалары болды. Егемендік алғаннан кейін үшеуі де ол бомбалардан бас тартты. Мысалы, Украинада 5000 бомба болды. Бұл сан Украинада 3-ші атом державасы еді. Бірақ Украина 1991 жылы барлығын Ресейге берді. Ал Ресей соғыс бола қалған жағдайда Украинаға көмектесуге уәде етті. Дәл сол сияқты біздің елмен Беларусь та солай істеді. Ал сіз дәл сол атом бомбалар туралы не ойлайсыз және қандай зиянды жақтары болды? Жалпы, балалар, сіздерге қосымша материал болды. Түсінікті болар деп ойлаймын. Ендеше кітаптарыңыздан да қарап, оқып бір көз жалып оқыласаңыздар болады. Және де постер қойғайын осы жерде. Екі топтан қалай меңгергендеріңізді білу жайлы постер қойған жайлы. Екі топтан өз тоқпашыларыңыз келсеңіздер. Мынау біздің қазақтың ұлттық сандығының ішінде сұрақтар жазылған екі топқа арналған. Келіңіздер. Тоқпашылар келіңіздер. Бір-бір сұрақтан алыңыздар. Оқыңыз сұрақтарыңызды. Ядролық зақымдану ошағы. Сізге? Ядролық жарылыс түрлері. Жалпы осы екі сұрақ бойынша тоқ үшін постер қорғаймыз, да? Кәл орындарыңызға барып.
мына плакатта кәм 2 топ бар. Плакат осы бойынша 7 минуттай уақыт беріледі сіздерге. Сол бойынша ойларыңызды жинақтап постер қойған жерге. Сіздерге жақында олжарды сұрақтарыңызды алып, суретін салып. анықтамасын жазсын. Біткендеріңіз, мен дайын, біз дайынбыз дегендеріңіз шапалақ ұру арқылы белгілесеңіздер. Жалғыздың сөзі. Жалғыздың түрмеyle. Bizim жазылғанда olur. Қайын сияқты. Кезір. Қорға жүйеміз. Кезір. Кезір. Сұрама алып. Бізде ядролық зақымдану ошағы Сұрақтарыңыз. Біз бұл жерде ядроның басынан бастап айтатын болсақ, оны 45-ші жылы соғыс кезінде, соғыс аяқталғаннан кейін осы ақш жерінде ойлап табылды. Бұл біздің Қазақстан жерінен де келді. Семей полигоны КСРО кезінде ойлап табылды. Және де ол жерге өте көптеген жарылыстарды ұйымдастырды. Яғни бұл жерде нарада біздің жарылған атом бомбамыз, яғни бұның біздің негізгі сұрақ ядролық зақымдану ошақтары. Яғни бізде қазір видеода көрсеткенде 45 жыл пайда болды, және де оның екі түрі болды. Олардың біреуі 15 КП болса, екіншісі 20 КП. Олардың айырмашылықтары 20 КП көптеген адамдарға, ғимараттардың ошақтарына үлкен залал келтіреді. Яғни мына жерде толық қирау аймағы, күшті қирау аймағы, орташа қирау аймағы, яғни бұл жерде 50 КП болса, тең жартысын, яғни жойып жіберу құдіретті. Және де 30 КП дегеніміз бұл орташа
вакытта, ягни катты залалын тийгизбейт, ал 20 кп жеңил түрдө өткөзүлөт. Ягни ядролук зақымдануу аймагы көбүнесе биз Семей полигонунда өттү. Семей полигону сонун салдарынан көптөгөн балалар ооруга учурат, сонун кесирлик, сайлануу кесирлик балалар кемсиз туулду және де осунун кесирине көптөгөн адамдар зардап чегип көптөгөн элге кыйрады. Ядролук зақымдануу ошағы дегенimiz сонда ядролук жарылған жердің аймағы. Бул ошак тек эмне гана әсер тигизген жерге да әсер тийгизди, себеби ядролук ошак жарылган кезде оюктар болуп калыпташты. Бұл жарылып болғаннан кейін де 5 сағатта әсер тигізеді. Ол кезде ультrakүлгінді сәулелер адамның денесіне өтіп зардабын шектіреді. Мысалы 1 километр жерден өтетін болса, ол адам бірден өліп кетуі мүмкін. 1,5-1,9 километр болады. Ауыр халде болса 2 километр орташа жағдайда ультrakүлгін сәулелері өтуі мүмкін. Бұл жерде осы жерде 1992 жылы Семей полигон жабу туралы шешім қабылданды. Және де ол Қазақстанның ең үлкен дұрыс шешім болып деп ойлаймыз. Бейбіт шешім әлемде қару-жарақсыз басқаруға болатын президентіміз көрсетті. Яғни бүкіл әлемге Қазақстан үлгі болды, осы несі арқылы үлгі болды. Себебі ядролук зақымдануу көп болып кеткендіктен әлемімізді құртып алмаш үшін президентіміз жақсы шешім қабылдады деп ойлаймыз. Және де атомдық бомбаны көп залал тигендіктен осы сынақтан өткізгеннен кейін оны пайдаланбауды жөн көрді Қазақстан. Біз үшін де өте қолайлы шешім болғанын сенеміз. Жақсы, керемет. Жас ұлан тобын осы бағалап жібейікші жастарға. Қалай бағалайсыздар? Жақсы, өтөмен, орташа, жақсы, ә? Жақсы, орындарды жасай кеткен. Жастар өз тобы дайын болсаңыздар, сіздер қорғап жіберіңіздер, ә? Сіздерге қандай сұрақ берілді? Ядролық жарылыс түрлері. Жалпы ядролық жарылыс түрлері дегеніміз, ол ядролық жарылыс түрлері әуеде және түрлі биіктіктерде жер су астында және жер су астында және жер су үстінде орын алады. Осыған байланысты ядролық жарылыстарды түрлі әуелік биіктіктерге қарай бірнеше топқа бөледі, яғни 10 километрден 80 километрге дейін 80 километр және 80 километрден ары қарай ғарыштық жарылыс деп бірнеше топтарға бөледі. Өз кезегінде биіктік ядролық жарылыс ол стратосфералық және ғарыштық биіктікке бөлінеді. Жарылыс болған нүкте орталық албауының жер бетіндегі проекциясы ядролық жарылыс эпицентрі деп аталады. Ядролық қару ядролық жарылыс кезінде бөлінетін ядро ішіндегі энергияны қолдануға негізделген жаппай қырып жою құралы. Ең алғашқы ядролық бомбалар олар атыс жерінде жасалған. Ал ең алғашқы сынағы 1945 жылы Аламбор қаласында сынаққа өткізілді. Жалпы ядролық жарылыс түрлері қандай деңгейде болса да ол өте адамға және сол жан маңайындағы тіршілік иелеріне өте қауіпті болып табылады. Жақсы, ойларыңыз керемет. Жастар өз тобын қалай бағалаймыз? Жоғары, төмен, орташа. Жақсы. Керемет отыра беріңіздер, орташа жайғасыңыздар. Отыр боламыз. Ал олай болса, балалар, ара ұясы техникасы тәсілі бойынша жүптас әдісімен арқай саламыз жалғастырсақ. Егеуден жүптас басақ. Егеуден жүптасын екі сұрақтан дайындап, осы тапсырманы пысықтау мақсатында сұрақтан дайындап,
Екі сұрақты көршіңіз қойып жауап беріп, жауап алмаса керек. 2 минут уақыт берді сіздерге. Дайындай беріңіздер сұрақтарыңызды. Осы тақырып аясында екі сұрақ сұрағанда шамала құру арқылы әр жұп сұрағын қойып өтсе, сіздің көршілеріңізге сұрақ қойыңыздар. Менің сұрағым, ядролық жарылыс ең алғаш қай жылы жарылды? Кім жауап береді? Мирас? Ең алғаш ядролық жарылыс ол ақш мемлекетінде жасалып шығарылды. Ядролық қару соғыс біткеннен кейін 1945 жылы. Жақсы. Келесі. Балалардың сұрағын. Қай жерде ең алғаш ядролық жарылыс орын алды? Қай жерде осы? Ең алғаш рет, Ең алғаш рет ақшта Жапонияда орын алды. Жапония қаласының Хиросима және Хиросима. Сіздер көршілеріңізге сұрақ қойып өтіңіздер. Радио белсенді бекіту дегеніміз не? Негізі радио белсенді білмеуінің басты көздері көп. Мысалы, сол соғыс кезіндегі оқ дәрілерін жасалған кезде сол топыраққа мысалы түсу мүмкін. Сол кезде сол топырақтың құрамындағы нейтрондардың кесірінен пайда болатын радио белсенді жарылу деп аталынады. Таныстыңыз ба? Жақсы. Мирас? Электромагнитті импульс дегеніміз не? Электромагниттік импульс дегеніміз ол ядролық қарудың жарғанда шығатын сәулелерді гамма сәулесі дейміз. Ол нейтрондармен және табиғат атомдармен қосылғандағы шығатын өріс, қысқаша өріс деп айтаймыз. Жақсы. Сіздеріңіз көршілерге сұрақ. Біріншіден, ядролық қару дегеніміз не? Ядролық қару дегеніміз ол өте қауіпті және де оқ дәрілердің бірі болып есептелінеді. Ол ядролық қару үлкен көлемдегі жерлерді алып жатады және де ол жарылыс табиғатқа, адамдарға және ғимараттарға үлкен зардап шектіреді. Екінші сұрақ, ядролық қандай құрал саймандар жатады? Ядролық қаруға ядролық оқ дәрілермен және де оны жеткізу құралдары жатады. Дұрыс қой, жақсы. Сіздердің көршілеріңізге сұрақтарыңыз. Жарылыстың зардабында адам зардап шегетін қашықтық. Аружан? 1 километр қашықтан 2 километр қашықтық. Зардап шегеді. Ядролық қарудың үлкен зардабы. Үлкен зардап ол алдымен осы табиғатта, сол табиғатта тіршілік ететін барлық тірі ағзаларға, адамдарға, соның әсіресе сол ішінде адамдарға өте қатты зиянын тигізеді. Жақсы. Аружан? Ядролық жарылыс түрлерін атар. Ядролық жарылыс түрлері, яғни әуеде, жер су үстінде, жер су астында және де түрлі биіктіктерде орын алады. Осыған байланысты ол биіктік, әуелік, су үстілік және су астылық деп бірнеше топтарға бөлінеді. Жер үсті, жер асты. Жер асты деп бірнеше топтарға бөлінеді. Өз кезегінде биіктік ядролық жарылыс стратосфералық және ғарыштық деп
стратосферал 10 километрден 80 километрге дейін жететін болса, ғарыштың ой деңгейіне 80 километрден аса қауіп төндіруі мүмкін. Керемет. Жауабыңыз сонда. Жаңа Ядролық өлшем бірліктерді атаңдар. ядролық өлшем бірліктерді атаңыздар. Тонна, мегатонна, килотонна. Иә, яғни мегатонна, килотонна өлшем бірліктермен анықталады екен. Жақсы, керемет. Ал балалар, бүгінгі жаңа сабақта өз деңгейінде жақсылап пысықтап алдық. Жақсы түсіндіңіздер, біраз мағлұмат алдыңыздар деп ойлаймын. Барлық сабақта осылай жақсы талқыныспен отырайық. Мен осы норманы өз орныма жайғаса берсем ба? Ал енді менің қолымдағы кері байланыс беріп өтейік сабаққа. Менің қолымдағы білемін, не білдім және білгім келеді деген 3 сұрақ бар, барлықтарыңызға таратып берейін. Осы сұрақтарға өз ойларыңызды, пікірлеріңізді қалдырып, оқушы үні атты қазақтың нақыштарын тегіз үйдің апарып салып кетсеңіздер болады. Жәнге қалыш. Дегім. Сабақ жайлы өз пікірлеріңізді, не білдім, білгім келеді, бойынша жазып өтсеңіздер. Өте қызықты тақырып. Жалпы ядролық қарудың түрлері, ол қай жылдары шығарылды, қай жерлерде сыналды, қанша түрі бар, өлшем бірліктер қалай өлшейміз, жалпы барлығы түсінікті деп ойлаймын. Екі топқа да, иә? Келісесіздер ғой? Яғни. Енді кері байланыс беріп өтіңіздер. Келеді, келеді. Мына жерде оқушы үніне салып өте беріңіздер. Болғаннан сала беріңіздер. Так, ретіне келіп. Sala veririz. Sala veririz. Aldın saltla. Bunu aldın. Orada. Onu da yazalım. Ал олар бүгінгі сабақта қорытындылай келе барлығы түсінікті деп ойлаймын. Сіздерге талпыныстарыңыз үшін жақсы деген баға беремін. Жарайсыңдар. Ендеше үйге тапсырмаласақ. Мынау кітаптарыңыздың 147-ші бетіндегі осы тақырыпты үйде жақсылап оқып беру, ядролық қару және оның сипаттамасы тақырыбын жақсылап оқып беру, түрлерімен танысу, зақымдау ошақтарымен толығымен танысу, және де басқа шетелде алматып, өзіміздің мемлекетімізде де бұндай өкінішке орай бұндай жағдай қайталанған болған. Бізде де өзіміздің Семей қаласында сол өзімізде болған жарылыс жайлы, яғни Семей жерінде болған жарылыс жайлы үйде зерттеу жұмыстарын жасап келсеңіздер, яғни реферат түрінде болмаса баяндама жазсаңыздар болады. Жалпы бүгінгі сабаққа жақсы деп баға береміз, жарайсыңдар. Сау.
Sağ olыңызlar. Sağ болыңыз, әскери жетекші!